Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысында тағы да бір шулы сот процесі аяқталды. Есік қаласында топтасып қыз зорлаған төр жігіт енді ұзақ уақыт бостандық көрмейтін болды. Себебі сот барысында олардың Жібек Мусинованы жабылып зорлағандары толық дәлелденген екен. Сондықтан судья ешқайсына аяушылық танытқан жоқ. Алды 10 жылдан арқалады. Алайда үкімге келіспегендер соңында айқайға басты. Есік қаласындағы қыз зорлау оқиғасына қатысты іске бүгін соңғы нүкте қойылды. Қоғамдық дау тудырған қылмыстың аражігін ажыратып, қарағылды қақжару судьяға да оңай болмаса керек. Себебі сот шешімі екі аптаға кешігіп шығарылды. Десе де бүгін төрт жігіттің ешқайсына да аяушылық болған жоқ. Олар адам ұрлау және қыз зорлау баптарымен кінәлі деп танылып, 8-ден 10 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылды. Сот Алмат Ермековты 9 жыл 6 айға, Ербол Ермековты 8 жылға, Асхат Бектұрсынды 10 жылға, Нұрбол Елтайды 9 жылға бас бостандығынан айыруға үкім шығарды. Жазасын жалпы режимдегі колонияда өтесін. Үкіммен сотталушылардың өздері де туыстары да келіскен жоқ. Ұлдарының ұзақ мерзімге сотталғанына ашынған атана айғайға басып, өшін тілшілерден алды. Жібек Мусинованы зорлағандардың жазасы осындай ауыр болады деп адвокаттар да ойламаса керек. Себебі сотта төртеуінің кінәсі толық дәлелденген жоқ дейді қорғаушылар. Сараптамада жәбірленушінің тек бір жігітпен жыныстық қатынаста болғанын көрсетіпті. Мусинованың жыныс мүшесінен, арқа тікшегінен алынған сүртінділерді және іш киімінен де алынған биоқабаттарда ешқандай еркектің ДНК-лары жоқтығы анықталды. Әрине Бектұрсынтікі анықталды, бірақ сот отырысы кезінде ол Бектұрсын осы оқиғаға дейін кафеде болған кезде жәбірленуші Мусинова мен жыныстық қатынаста өз еркектерімен жыныстық қатынаста болған. Ол сот көзінде толығымен анықталған. А қалған үшеуінікі бірде біреуінің ДНК-лары көрсетпеді. Ал жәбірленуші тарап төрт айға созылған даулы істе жеңіп шыққандарына қуанышты. Себебі Жібек Мусиноваға жасалған қорлық басқа жігіттерге де сабақ болады дейді адвоката. Бұлардың айту бойынша қазақтың қызы өзінің жаңадай зорлағанын, жаңағы еркектердің істегенін айтпау керек. Неге десеңіз, біз қазақтың қызымыз. Біз қазақтың қызымыз болса, ондай намысын ойласа, біздің қазақ жігіттер ешқашанда бұрын осындай зорламаған қыздарды, қыздарды сыйлаған. Ал қазір өздерінің істегендеріне қарамастан, қазақтың қызы аузын жабу керек. Қазақтың қызы мал емес, соны айтқымыз келіп тұр біз. Естеріңізге салсақ, Жібек Мусинованың зорланғанын анасы әлеуметтік желіде жайып салған. Ал қылмыстың өзі аудандық ішкі істер бөлімінің алдында болыпты. Мұны білмей қалған шенді сақшылардың да жұмыстан қуылғанын айта кетейік. Ал абыройым айрандай төгілді деп алталашқа жар салған Жібек Мусинованың өзі соңғы сот отырысынан кейін ешқандай сұхбат беруге зауқы болған жоқ. Есесіне оның адвокаты бүгінгі шешім әділ болды дейді. Алайда топтасып қыз зорлаған үшін темір торға тоғытылған төрт жігіттің өздері де туыстары да бүгінгі үкімнің тым қатал екенін айтады. Сондықтан жазаларын жеңілдету үшін алдағы уақытта апелляциялық алқаға шағым түсірмекші. Диас Нұрақын, Ламзар Люсан, КТК, Алматы облысынан.